Кентау қаласының бастауы саналатын Хантаға ауылы әз науырыз мерекесін жоары деңгейде, ұлттық құндылықтарды дәріптейтін дәстүрлерімізді көрсетіп ұйымдастырды. Дәстүр бойынша науырыз мерекесін ауыл болып, тал отырғызу шарасынан бастады. Ауыл халқы белсенділік танытып, мерекені ауа райының құбылмалығына қарамастан, көтеріңкі көңіл күймен қарсы алды. Жоқ бос мәңгілікке, оятқан сансыз алғы жаратқанға. Қалдырмас өмір атты жолда жалғыз. Хантаға ауыл тұрғындарын мерекемен құттықтаған қала әкімі Рашид Аюпов ауылдың дамуына, тұрғындардың ынтымақ бірлігінің нығаюына үлес қосып жүрген бір қатар азаматтарды алғыс хаттармен марапаттады. Біз алдағы уақытта ауқымды тірліктер атқаруды жоспарлап отырмыз. Қала және ауылдарды одан әрі абаттандыру мақсатында кешенді жобаларды кезең-кезеңмен іске асыратын боламыз. Дәлірек айтқанда, халықтың игілігі үшін мемлекет бар жағдайды жасап келеді, бұдан әрі де жасай береді. Мен қаламыздың тұрғындары осындай игістің басында болып, баршамызға ортақ тірлікті жандандыра түссек деген тілегім бар деген қала әкімі ауыл тұрғындарын бірлікте болуға шақырды. Менің енді арнайы келіп сіздерді құттықтап, басымды еп, мына сіздердің баталарыңызды алып, осы ел үшін, халық үшін қызмет етіп, осы шын ниетімді білдіруге келіп отырмын. Сіздердің әрқайсыңыздың отбасыңызға бақыт, береке, амандық тілегім келеді. Бұйырса, осы наурызды пайдаланып отыра үлкен ниет жаса, келесі наурызда бір үлкен бір жетістіктерге жетіп, осы ауылдың қаншама проблемасын шешіп, осы жастарымызға үлкен үміт берейік деп. Тағы да мына мерекемен барлығыңызды құттықтаймын. Әрқашанда мына берекелі дастархандарыңыз әрқашанда жиі жайыла берсін. Отбасыларыңызға бақыт тілегім келеді. Және де мына кіші бүлдіршіндеріміз әрқашанда осы бақытты Қазақстанда өмір сүрсін дегім келеді. Думанды мерекеде салт-дәстүріміз тұсау кесер рәсімі орын алса, бір жағында білікті, мықты азаматтарды анықтайтын сайыстар өтті. Ауыл мәдениет клубының дайындаған концерттік бағдарламасымен жалғасып, әсем әуендер орындалды. Маржан Бекжігітқызы, Берікхан Бейсейітов, Тұран, Түркістан.